Қайырлы күн. Сіздермен бүгін ішектің жұмысына басқа мүшелердің әсері туралы айтқым келіп отыр. Соның ішінде ас қорыту жүйесінің мүшелері ең бірінші орында әсер етеді. Себебі біздің асқазан ішек жолдарымыз түтікше, ұзын түтікше күйінде келеді. Яғни ауыз қуысынан басталып тікшекпен аяқталатын ұзын түтікше түрінде келеді. Және ол ас қорыту жүйесіне мысалы асқазан, ұйқы безі, өт қабы, бауыр сияқты осы мүшелер жататын болғандықтан бұлардың аурулары да, ол мүшелердегі ауруларды ішектің жұмысының бұзылысына, ішектің микрофлорасының, яғни бактериялардың тепе-теңдігінің бұзылысына әкелуі мүмкін. Себебі біздегі асқазанымыз, ұйқы безі, өт қабы, осы мүшелер ішектен жоғары орналасқан. Яғни біздің ас қорыту жолымыз ауыз қуысынан басталады. Тамақты шайнауымыздан қалай шайнаймыз, қалай сілекеймен шалынады тамақ, қалай асқазаннан өтеді, осы процестердің бәріне байланысты болғандықтан, ал ішек ол төменде орналасқан. Яғни ішектен жоғарғы орналасқан процестердің дұрыс болмауы да ішектегі бактериялардың өзгерісіне алып келеді. Асқазан, ұйқы безі, өт қабы барлығы фермент бөледі. Тұз қышқылын бөледі, мысалы ас қорыту ферменттерін бөледі. Яғни ондағы бұзылыстар, ферменттің көп бөлінуі, аз бөлінуі, ондағы аурулар, асқазандағы қабыну аурулары, өттегі тас аурулары, ұйқы безінің мысалы ферменттің нашарлау, бөлінуі, осының барлығы біздің ішектегі өзгерісімізге алып келеді. Себебі ішектегі бактерияларға, оларға қолайлы орта керек. Егер де ас қорыту процесі бұзылып, ондағы ферменттердің тепе-теңдігі бұзылса, онда қолайлы орта жойылғаннан кейін біздің ішектегі пайдалы, бізге қызмет ететін бактериялардың саны азаяды. Олар қолайлы ортада жақсы өсіп өнеді. Егер қолайсыз орта дамыған кезде олар тез өліп қалады. Оның орнына, пайдалы бактериялардың орнына бізде шартты патогенді деген бактериялар бар. Яғни олар қолайлы орта туындаған кезде олар сізге пайдалы бактериялар рөлін атқарса, қолайсыз орта туындаған кезде олар керісінше сізге зиян бактерия рөлін атқарады. Сол шартты патогенді бактериялар бірден қолайсыз орта дамыған кезде олар бірден жаман, сізге пайда келтірмейтін бактерияға айналады. Олардың саны көбейеді, ішекте қабыну процесі, іш қату, іш өту сияқты процестерге алып келуі мүмкін. Және де сонымен қатар әйел адамның да ер адамдардан ерекшелігі бар. Әйел адамдар, оларда жыныс мүшелерімен тікшектің шығар жері, яғни анус деп айтамыз, олар жақын орналасқан өзіне, бір-біріне. Сондықтан да әйел адамдағы жыныс мүшелерінде қабыну аурулары, гигиеналық, санитарлық талаптардың дұрыс сақталмауы, яғни төсемелердің ұзақ уақыт салып жүру, дұрыс гигиеналық талаптарды жуынбау, шайынбау уақытында, осының барлығы ішегімізде де проблемалардың туындауына алып келуі мүмкін екен. Сол үшін әйел адамдарға кемінде жылына бір рет тексерістен өтіп, қабыну ауруларына анализдер тапсырып отырғаны, скринингтен өтіп отырғаны дұрыс. Сонымен қатар ішекке қалқанша безі де ішектің жұмысына қалқанша безі де әсер етеді. Яғни қалқанша безі бізде реттеуші, ішкі мүшелердің жұмысына реттегіш, зат алмасуға реттегіш мүше гормондар бөлетін болғандықтан, оның қалқанша безінің жұмысының баяулауда, тездеуі де бізге ішегімізде сондай өзгерістерге алып келуі мүмкін. Түйінді зоб, гипотереоз, гипертиреоз деген аурулар кезінде міндетті түрде ішектегі бұзылыстар болуы мүмкін. Сол жағында ескеріп отырған жөн.